әрине, заманға сай азаматтардың мүдделерін қорғау тәсілдері де өзгеріп келеді. Түпкілікті мақсат әділ сот төрелігін жүргізу. Бүгінде сот төрелігіне жүгінуді әдет қылған халық татуластыру рәсімдерін көп біле бермейді. Елімізде татуластыру кабинеттері бар. Жоғарғы сот енді медиатор, заңгер, психолог бір жерде отыратын кешенді орталықтар ашуды жоспарлап отыр. Соңғы жылдары сотқа арызданатындар 2,5 есе көбейсе, оларды татуластыру қалай жүзеге асып отыр? Мәмілегерлердің мәселесін тыңдаған әріптесім Индира Жылқайдарованың арнайы репортажы. На каких условиях вы готовы примириться с истцом? Астаналық Дәулет Әлмұрат құрылыс компаниясына арнайы техниканы жалға берген, алайда мекеме ақшасын төлемей кеткен, іс ушығып, ақыры сотқа шағымданыпты. И сейчас, если вы действительно заплатите порядка миллиона тенге, то мы откажемся от иска. Дәулет Әлмұрат соттың шешімін 4 ай күткенше, ымыраға келу жолын таңдапты. Әрине, олар біздің талабымызды түсінді. Және біз де оларға скидка және жеңілдік жасадық өзіміз. Олар бізге ақшамызды кезінде қайтарып беретін болды. Иә, қазір бұрынғыдай шалыс басқанның бәрі түрмеде емес. Елімізде бейбіт келісім, адвокаттармен шешілетін процедура, медиация секілді бітімге келудің үш түрі бар. 80-ші жылдары біздің елде түрмедегілердің саны 100 мыңнан асатын. Бұрын құқық қорғау орган біреуге айып тақса, сот соны кінәлі деп жазалайтын. Осы жылдары 3 есе аз. 30 мың. Жақында ғана депутаттарға реформаны баяндаған жоғарғы сот төрағасы есесіне даудамай көптеді. Айтуынша, халық сотқа көп жүгінеді. Жоғарғы сот келтірген дерек бойынша елімізде әрбір үшінші адам сот жағалап жүр. Былтыр сотқа жүгінгендердің қатары 2,5 есеге өскен, яғни 4,5 миллион іс сотқа жеткен. Әр істе екі тарап барын ескерсек, бұл көрсеткіш екі еселенеді. Сонда қазақстандықтардың жартысына жуығы сотқа жүгінген болып шығады. Бұлардың дені болмашы дүниеге бола бет жыртысып, өзара келісе алмай, соттан әділдік іздегендер. Бұл жоғарғы соттың сараптамасы. Мысалы, қарыз алу, банкіге берешек болу, отбасылық қанша мәселелер бар. 60%-нан артығын осындай татуласу рәсімдерімен реттеуге болар еді. Тек қана 5%-ға жуығы ғана сотта татуласу рәсімдерін қолданумен біткен. Бізде заң қабылданғанмен оны жетілдіру қажетті деңгейде жасақталмаған. Медиация туралы заң 8 жыл бұрын қабылданды. Қазір елде 3,000-ға жуық медиатор жұмыс істейді. 5 жылдық тәжірибесі бар кәсіби медиатор Сұлушаш Қалиева халық медиация жайлы әлі толық білмейді дейді. Порой получается, они не понимают друг друга. Кейде тараптар бір-бірін түсінбейді. Былтыр 200-ден астам іс қарадым. 28 миллион теңге көлемінде халықтың жалақысын 7 миллион алимент төлеткіздім. Бір мәселе халыққа медиация жайлы түсіндіріп, оған сенімін арттыру қажет. Кәсіби медиатор үшін заңды білу аз, мәмілегер психолог болуы шарт. Адамгершілігі өз алдына, шешендік қасиеті мен өмірлік тәжірибесі астасып жатуы тиіс дейді мамандар. Сот алдына келген екі тараптың әр қайсысы жеңістен үмітті. Алайда заң негізінде тек біріне ғана үкім шығарылады. Ал татуластыру рәсімінде екі жақтың да таразысы тең түседі. Айта кетейін, өткен жылы сот материалдарының жартысынан көбі татуласумен аяқталған. Бұл жаңа татуластырушы судья жобасының тек Астана бойынша ғана нәтижесі. По пилотному проекту. Серпінді жоба бойынша тек Астанада ғана 1700-дей істің 1000-нан астамында тараптар бітімге келді. Ал жалпы былтыр 4000 азаматтық істің 3,500-ында адамдар татуласты. Даудамайдың дені әлеуметтік мәселеден туындайды. Халықты мейлінше татуластыруға тарту тек сот жүктемесін азайтпайды. Қоғамдағы тұрақтылық кепілі. Демек, арағайындық жайлы ақпарат көп таратылуы тиіс. Индира Жылқайдарова, Әлібек Әлиев, қорытынды жаңалықтар.